Облыс әкімі Нұрлан Уранхаев қала тұрғындарынан әлеуметтік желілер арқылы түскен шағымдарға сәйкес, Семей қаласының бірқатар нысандарында болып, облыс орталығының тұрғындарымен кездесті. Тұрғындар шағымданған мекенжайлардың бірі Народная көшесі 33, ондағы аула абаттандырылмаған. Бұл жұмыстары аула ішіндегі жылу желілерін ауыстыруға байланысты жүргізілген жоқ. Сол жағалаудағы квартал ішілік жолдарды жөндеу шеңберінде ауланы асфальттау жоспарланған. Сонымен қатар тұрғындар осы аудандағы ойын алаңының жай күйін жеткізді. Детский площадка болған, забормен түгел бұзылды. Мына жерде мини-футболдың площадкасы болған, тоже забормен. Темір заборы есептісімен тоже бұзылды. Жасаймыз деген бастады, ештің аяқталған жоқ. Қаражат әлі бөлінген жоқ. Сондықтан қазір келесі сессияда қаражатты бөлеміз де бастаймыз. Осы күзге дейін бітіреміз бәрін. Сондай-ақ Треуголинг ауданының тұрғындары жолдардың жағдайына және көшені жарықтандыруға, әсіресе автодорожная көшесіне назар аударуды сұрады. Бұл көшені жарықтандыру Шығыс Қазақстан облысының өңірлік мемлекеттік жекешілік әріптестік орталығы акционерлік қоғамының қарауында. Алайда келісім шарттың болмауына байланысты қазіргі уақытта жөндеу жұмыстарын жүргізу мүмкін емес. Қазіргі күні аталған кәсіпорынмен сот жүріп жатыр. Ол аяқталғаннан кейін осы мекенжайдағы жарықты қалпына келтіру мүмкіндігі қаралатын болады. Қала тұрғындары гараждардың жанында жиналған қоқыс туралы, Бостаев көшесіндегі жаяу жүргіншілерге арналған бағдаршамның қажеттілігі туралы айтты. Міне, сол жақтағы кіреберіс, қараусыз қалған гараждар, мұнда қандай да бір ұйым қоқыс үйіп тастады, үлкен қаптармен әкелді. Қазір ол жер қоқысқа толы, тіпті қарау мүмкін емес. Одан кейін ЖКХ-ны шақырдық, темір жолды шақырады, одан кейін полицияны шақырады, бәрін шақырып, бір үлкен жиналыс өткізеді осы Треуголинг мәселелер бойынша. Оның ішінде светофорларымыз бар. Одан кейін анау сигналдарымыз да бар, анау балаларға арналған анау не площадка бар, футбольный полесі бар, басқасында бүкіл осы мәселелерді талқылайды. Юнес 67 көшесінің тұрғындары апатты ағаштарды кесу туралы өтініш білдірді. Бұл мекенжай ескі ағаштарды кесетін тізімге енгізілген. Қазіргі уақытта осы жұмыстарды орындау үшін мердігерлік ұйымды анықтау бойынша байқау рәсімдері өтуде. Көршілес көп қабатты үйлердің тұрғындары да орман ішілік жолды жөндеу, аулаларды абаттандыру туралы өтініштерін білдірді. Бізден ана жаңбыр аққанда, ана жақтан қар болғанда жаңбыр аққанда су келеді де ана ортаға. Сіздер жолды жасадыңыздар, астына труба нәрсе қойылған жоқ. Анадан аққан су ертең келеді де ана жерге бөгеледі де мына жердің бәрі болота болады. Понедельник приедет Дмитрий Александрович с работниками с акимата городского. Посмотрит, покажет еще раз, он ногами пройдет, жолды көреді, анау жолды көреді, ағашты көреді, одан кейін жасалынатын жұмысты. Одан кейін сізге нақты жауап береміз. Қай жұмыс биыл жасалынады, қай жұмыс келесі жылы жасалынады. Облыс басшысы тұрғындар көтерген мәселелердің орындалуын жеке өзі қадағалайтын, сондай-ақ орынбасары Дмитрий Гарифке қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы, жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімдеріне қала тұрғындарының мәселелерін қысқа мерзімде шешуді қамтамасыз ету жөнінде тиісті тапсырмалар беретінін атап өтті. Арал Малиханова, Нұргүл Садықова, Талшын Шакірхан, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.